Ертерекке қазақ халқы туған күндерін тойлаған ба? Әрине, иә, барлығы дерлік туған күндерін жабылып, бір күнде жасайтын болған. Және де бір жаста барлығына бір мезетте қосылған. Сенің жылдың басында не аяғында дүниеге келгенің маңызды емес. Барлығы да бір күнде аталынып өтілген. Жалпы, туған күн тойлау дәстүріне тоқтала кететін болсақ, 365 күннің ішінде әрбір адамның ерекше бір күтетін күні болады, және де ол күн адамдар ыстық лебіздерге бөленеді. Туған күн тойлау ежелгі Египетте пайда болған дәстүр. Бұрынырақта фараондардың туған күндері тойланып, оларға Құдайдың балалары есебінде табынған. Қарапайым халық пен бай бағландардың ішінде фараондарға асқан сыйлықтар жасалынған. Фараондарды таң қалдырған адамға Құдайдың нұры жауады деп есептелінген. Кейініректен бұл дәстүр өзге патшалықтарға да еніп, патшалар өздерінің туған күндерін асқан мәртебемен дүркіретіп тұрып өткізетін болған. Онымен қоса патшайымдарға да туған күндерінде сыйлықтар жасалынған. Бірақ оларға жасалынатын сыйлықтар патшалардікінен өзгешеленеді. Патшаларға асқан асыл-тасты бұйымдар мен қымбат үшіктер сыйланса, патшайымдарға жеміс-жидектердің жаңа түрі және де тәтті тағамдар сыйға берілген. Ал қазіргі таңдағы біздің туған күн тойлау мәдениетіміз қай халықтан келгенін білесіз бе? Жалпы ол неміс халқының салт дәстүрі. Отбасындағы от анасы пісірген бәліштің үстіне майшам қою арқылы тілек айтып, оны туған күн есіне ұсынатын болған. Және де кешкі сағат 12-де барлығы отбасылық дастарханда тамақ ішуге отырған. Неміс халқы үшін әрбір жас ол әрбір жаңа кезең, ал әрбір жаңа кезеңге жаңа мақсатпен өту үшін дәл осындай майшам үрлеу әдісі қолданылған. Ал қазақ халқы ертеректе туған күндерін қалай тойлаған және қай күні тойлағанын білесіз бе? Жалпы, бұрынырақта қазақ халқы өздерінің туған күндерін жабылып, 14 наурыз күні тойлайтын болған. Ал қазіргі таңда бұл көрісу немесе амал мерекесі деп есептелінеді. Және де осы амал кезінде сіздер бір жасыңмен жасың ұзақ болсын, саған тек қана бақыт тілеймін деген фразаларды естіген боларсыз. Яғни бұл біздің бұрынғы салт дәстүрімізден қалған. Көбінесе бұл мереке Батыс Қазақстан аймағында Ақтөбе, Орал, Атырау және де Ресеймен шектес Астархан, Орынбор сияқты елдерде тойланады. Сонымен қатар бұның тағы бір ерекшелігі қазақ халқының ауызбіршілігі мен татулығын және де туысқандық қатынасын, көршілермен қарым-қатынасын жақсарту мақсатында жасалынған. Кем дегенде 3 отбасымен амандасып, оларға жаңа жас пен жаңа бақыт тілеу бұл біздің қазақ халқынан қалған ерекше бір туған күн тойлаудың дәстүрі. Назар салып тыңдағандарыңызға көп рахмет, және де басқа да қандай туған күн тойлау дәстүрі туралы білесіз. Өздеріңіздің ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар.